Бұдан былай шенеуніктердің шетелдегі соттарына шектеу қойылады. Ал қос азаматтық алған лауазым тұлғалар қызметінен кетеді. Осылай деген мемлекет басшысы парақорларды ұлысымызға түсіруге көмектесетін азаматтарды заңды түрде мықтап қорғауымызға жеттеді. Әзірге шетелдік компанияларға қаражат құйғандарға қатысты ақпарат құпия екен. Қазақстан азаматы құнды қағаздарды алып сатса да неге оны кірістер комитеті бақылай алмайды? Әйгерім Ердәулетқызы айтып бермек. Еліміздің қаржы министрлігі депутаттардың айлығы туралы ашық айтуға болмайды дегенмен, енді жаңа жылдан бастап лауазымды тұлғалардың әрқайсысының Қазақстан тұрмақ, шетелдегі шоттарына шектеу қойылмақ. Жемқорлықты жою үшін осы жылдың соңына дейін жаңа жүйенің құрылатындығын айтқан президент, бұдан былай пара алып сотталғандар уақытынан бұрын босатылмайды деді. Құқық қорғау органдары қызметкерлерінің, судьялардың, пара берушілердің және парақорлыққа делдал болғандардың сыбайлас жемқорлығы үшін жазаны қатайту тұрғысынан қылмыстық кодекске өзгерістер енгізу керек. Шектеулер банктердегі есепшоттардан бөлек қолма-қол ақша мен бағалы заттарды сақтауға да қатысты енгізілмек. Әзірге шетелдік компаниялардың құнды қағаздарын сатып алған лауазымды тұлғалар мен оның жақындары туралы ақпарат ашық жарияланбайды. Тіпті Қазақстан қор биржасында пайда табуды көздегендердің де қанша акциясы бар екені жайлы мәлімет жасырын түрде сақталады екен. Брокерлік компания күдікке ілінген кез келген шенеуніктің шотын іздестіруге болады дейді. Мемлекеттік орган егер бізден нақты бір лауазымды тұлғалардың шоты бойынша сауалхат жолдаса, әрине біз анықтап бере аламыз. Брокерлік компания азаматтың акциялардан қанша таза пайда тапқанын айтып бере алады. Бірақ Қазақстан қор биржасынан тапқан қаражаттың есебінен салық төлеуден босатылған. Яғни ақпарат кірістер комитетінің базасында жоқ деген сөз. Осылайша табысы толағай болса да қор биржасына қаражат салған инвестор салықтан босатылған. 4 жыл бұрын офшорлық шоттарда 40 триллион долларға жуық қаржы бар делінген еді. Сыртқа кеткен капиталды қайтарудың бұл жолғы механизмі әзірге белгісіз. Әйгерім Ердәулетқызы, Геннадий Лукин, Информбюро, Алматы.